Көптеген ата-аналар, балаларымызға ең алдымен қандай білім беруіміз керек? Құран жаттатуды ма? Араб тілін үйретуді ме? Әлде намаз бен дәреттің үкімдерін терең меңгертуді ме деп сұрап жатады. Шейх Мұхаммед Аслам бұл сұраққа өте терең жауап берген. Ол кісі былай дейді: балаңыздың міндетті түрде Құранды толық жаттаған қари болуы шарт емес. Алайда ол міндетті түрде Алла елшісіне деген сүйіспеншілікті жүрегіне жаттаған жан болуы керек. Әсіресе мына күрделі заманда бұл аса маңызды. Ең әуелі балаңызға үйрететін нәрсеңіз әдеп пен Алла елшісіне, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, оның ардақ дәулетіне және барлық сахабаларына деген махаббат болуы тиіс. Егер сіз балаңыздың жүрегін пайғамбарымызға деген сүйіспеншілікпен нұрландырсаңыз, Алла тағала оның ақыл ойын ашып, тілін көркем етеді, зеректігін арттырады. Сонда сізге балаңызды қандай да бір игі іске мәжбүрлеудің қажеті болмайды. Өйткені ол өз еркімен Алла елшісіне ұқсауға талпынады. Оған түскен қасиетті Құранды жаттауды қалайды. Ғибадатты оның сүннетіне сай орындауға тырысады. Жақсы, баланы пайғамбарымызға қалай ғашық етеміз және оны игі іске қалай өз еркімен баулимыз десеңіздер, мен өз отбасымда қолданып жүрген мынадай 5 маңызды қағиданы бөліскім келеді. Бірінші қағида: жеке үлгі болу. Бала естігенін емес, көргенін істейді. Егер біз өзіміз құлшылыққа асығып, көркем мінез танытсақ, бала автоматты түрде бізге еліктейді. Екінші қағида: қиссалар арқылы сезімді ояту. Бұл үшін мен Нұрлан Дамланың 365 күнде пайғамбарының сирасы атты арнайы балаларға арналған кітабын қолданамын. Мұнда баланың тіліне жеңіл, өте қызықты қиссалар мен көркем иллюстрациялар берілген. Күнде кешке ұйықтар алдында бір хикая оқып беріп, пайғамбарымыздың көркем мінезін үлгі етіп келеміз. Үшінші қағида: рухани атмосфера және мақтау. Бала кішкентай ғана жақсылық жасаса да, оны ынталандырып, мәшалла, менің балам пайғамбарымыз сияқты өте мейірімді екен деп, игі істерді оның санасында қуанышпен байланыстыру керек. Төртінші қағида: бірте-бірте және ойын ретінде үйрету. Баланы бірден барлық ережемен қорқытпай, оның жас ерекшелігін ескеріп, дінді жеңіл әрі әдемі етіп көрсеткен жөн. Бесінші қағида: бірге дұға ету. Тәрбие тек біздің қолымызда емес, Алланың қалауымен болады. Күнделікті өмірде балаңыздың көзінше: я Алла, менің баламды пайғамбарымыз сияқты көркем мінезді, салихалық құлын ете көр деп дауыстап дұға жасаңыз. Бала өзі үшін жасалған бұл дұғаны естігенде, іштей соған сай болуға тырысады. Құрметті ата-аналар, келесі видеоларда мен осы кітаптың ішіндегі ең әсерлі, балаңызға міндетті түрде айтып беруіңіз керек болған қиссаларды күнделікті бөлісетін боламын. Сол видеоларды жіберіп алмас үшін каналға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Видео пайдалы болса, лайк басып, жақындарыңызбен бөлісіңіз. Алла отбасыларыңызға береке берсін.